Алматы қаласында орналасқан Ахмет Байтұрсынұлы мұражайы 1993 жылы құрылды. Құрылуына негізгі себеп болған 1988 жылғы алаш репрессиясы құрбандарының ақталуына қатысты қаулы болды. 1988 жылы 4-ші қарашада Ахмет Байтұрсынұлы, Мағжан Жұмабаев, Жүсіпбек Аймауытовтар ақталып, елінің ортасына аяулы есімдері қайта оралғаннан кейін барып, осы Алматы қаласында алаш азаматтарының тұрған үйлері іздестіріле бастайды. Осы Байтұрсынұлы көшесі ол кезде космонавтық болып аталған. Бірінші қаулы шыққаннан кейін үкімет тарапынан шешім болғаннан кейін барып, осы Алматы қаласындағы үйді қайта қалпына келтіру жұмысы қолға алынды. Алайда Ахмет Байтұрсынұлының үйі бірден табыла қойған жоқ. Тұрған үйді табуға тікелей мұрындық болғандар Ахмет Байтұрсынұлының туған қызы Шолпан Ахмет қызы мен Міржақып Дулатовтың қызы Гүлнар апа. Сонымен қатар Ахмет танушылар да үлкен үлес қосты. Салтанатты түрде ашылуы 1998 жылдың 12 қыркүйегі, яғни Байтұрсынұлының 125 жылдық мерейтойы құрметіне арналып салтанатты түрде ашылды. Шын мәнінде Ахмет Байтұрсынұлы осы үйде тұрған ба, тұрмаған ба деген сауалдар көп қойылады. Шын мәнінде Ахмет Байтұрсынұлы тұрды деп біз анық әлі нақты айта аламыз. Музейдің ішінде 3 зал бар. Көп жағдайда Байтұрсынұлының дүние мүлкі неге сақталмаған деген сұрақтар жиі қойылатын көрінеді. Өмірінде 5 рет түрмеге түсіп, 2 рет жер аударылған ғалымның барлық дүниесі тәркіленген, тек қара домбырасы, қара күйсандығы ғана болған. Өкінішке орай, жаңағы кампеске кезінде бұл дүниенің қай кімнің қолында кеткені белгісіз. Амыражайда соғысының бірден бір көзі де қойылған дүниеден сандығы және қол чемоданы тұр. Сондай-ақ Ахмет Байтұрсынұлы өзінің мынау туысқан күйеу баласының үйіне барып, Сталинге 1936 жылы хат жазды деген қол мәшіңкені қойғанбыз. Сондықтан музейде қойылған заттардың басым бөлігі түпнұсқадағы құжаттар, фотосуреттер мен кітаптар. Музейдің негізгі қонақтары мектеп оқушылары, студенттер мен арнайы гимназия, колледждердің оқушылары. Музей Ахмет Байтұрсынұлы атындағы қоғамдық қорға қарайды. Жантас Тұран, Елнұр Қасиман, Жаңа Күн.